Дзюдо мекемесінде қаза болған Қазақстанның дзюдодан 5 дүркін чемпионы Бақытжан Әбдікәрімовтің өліміне жауапты адамдар тиісті жазасын алған жоқ. Осылай деп мәлімдеген спортшының туыстары аталған іске жоғарғы сот пен бас прокуратураның араласуын сұрап отыр. 45 жастағы Бақытжан Әбдікәрімов 2016 жылы Павлодар қаласындағы АП 162-3 түзеу мекемесінде қаза болған. Марқұмның туыстарына ол терезені сындырып, әйнекпен өз мойнын кесті деп әлімдеген. Алайда сот сараптама спортшының әбден таяқ жегенін мойны әйнекпен емес, алюминийден жасалған өткір затпен кесілгенін анықтапты. Әбдікәрімовтың жақындары бауырымыз өз өзіне қол жұмсау мүмкін емес, яғни оны азаптап өлтірді деген пікірде. Біз куәгерлердің көрсеткендеріне сүйеніп отырмыз. Куәгер таңғы сағат 5:55-те Әбдікәрімов Бақытжанды 3 адамның, яғни бір колония қызметкері мен 2 белсендінің ұрып соққанын көрген. Ал сот сараптаманың нәтижесі Әбдікәрімовтің қолына әйнек ұстамағанын дәлелдеді. Бұл іс Павлодар қаласының сотында қаралып, адамды өз-өзіне қол жұмсауға итермеледі деген бап бойынша биыл қазан айында колонияның 3 бірдей қызметкері сотталды. Оның біреуі 4 жылға бас бостандығынан айырылса, 2 қызметкер 3,5 жылға шартты түрде сотталған. Алайда зардап шеккен тарап сот куәгерлердің көрсетілімдерін және сот сараптама нәтижелерін ескермей тым жұмсақ жаза тағайындады деген пікірде. Дұрыс қарасын. Мына қараған дұрыс емес. Түрмеде кісілерді өлтірмеу керек, түрмеде кісілерді тәрбиелеу керек. Павлодар қаласындағы түзеу мекемесінде соталғандарды ұрып соғып, қорлық-зомбылық көрсететіні туралы бірнеше жыл бұрын оған белсенділер де дабыл қаққан. Алайда одан еш нәтиже шыққан жоқ. 2015 жылы колониядан көмек сұрағандар көп болды. Біздің мүшеміз Елена Семенова түзеу мекемесінде қорқынышты дүниелер болып жатқанын дәлелдеуге тырысқан. Алайда оған ешкім құлақ аспады. Енді міне 2016 жылы Әбдікәрімов өлсе, 2017 жылы да азаптаудың құрбаны бар екенін білдік. Ал Бақытжан Әбдікәрімовтің жақындары қансырап жатып қалған адамға уақытылы көмек көрсетпеген түзеу мекемесінің дәрігерлері де жауапкершілікке тартылуы тиіс деп есептейді. Ләззат Ахмеджан Оман, Данияр Жүсіпов, Информбюро, Алматы.